армысыздар құрметті телекөрермендер, эфирде таңғы сұхбат айдары және де мен Шерхан Мұратбекұлы. Құрметті телекөрермендер, бүгінгі айдарымызда біз бақытты отбасы Ауса кеңес орталығының директоры, отбасылық коуч-тренер Елжас Ертайұлымен таңғы сұхбат жасайтын боламыз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Елжас мырза, студиямызға қош келдіңіз. Енді осы сәбидің ана құрсағындағы тәрбиесі қаншалықты маңызды деп ойлайсыз? Бұл тұрғыда енді өз пікіріңізді білсек. Иә, біздің атам қазақ баланы жастан деп жатады. Сондықтан да баланы ерте жастан бастап осы тәрбиеге алу, тәрбие беруге тырысу өте маңызды болып табылады. Біз жалпы өзіміздің семинарларымызда бұл мәселені бала тәрбиесі минус бір жастан басталады деп айтамыз. Яғни минус бір жас дегеніміз тіпті ана құрсақ емес, одан да ерте болып табылады. Яғни жастарымыз жар таңдау кезеңінен бастап бала тәрбиесіне көңіл бөлу керек деп ойлаймын. Яғни балаңыздың болашақ анасын, болашақ әкесін таңдау барысынан бастап осы бала тәрбиесіне көңіл бөлу мәселесін біз айтып көп тоқталамыз. Одан кейін Жүсіп Баласұғын бабамыздың құрсақта біткен қылық қара жерге бірге кіреді деген сөзі бар. Сондықтан да екінші кезең ол жаңағы жүктілік кезеңі болып табылады. Жүктілік кезеңде яғни баланың тәрбиесіне ерекше көңіл бөлуіміз керек біз. Бұл жерде ең бастысы бірінші ананың көңіл күйі өте маңызды. Яғни әйел адам өзі кейбір кезде болады ғой, жаратылысына сай болмайтын нәрселерге күйіп пісіп жүретін кездері болады. Сол күйіп піспей барынша байсалды, сабырлы болуға тырысу, өзінің көңіл күйін барынша жоғары ұстауға тырысуы өте маңызды. Әрине бұл орайда әкелерге де үлкен жүк түседі. Яғни әкелер де болашақ ұрпағының аман есен дүниеге келуі үшін, жақсы тәрбиемен дүниеге келуі үшін өзінің жаңағы жүкті жарының көңіл күйін барынша жақсы ұстауға тырысуы керек деп ойлаймын. Одан кейін әйел адам өзінің денсаулығына ерекше көңіл бөлу керек осы жүктілік кезеңінде. Өйткені бұл кезеңдегі ауырып сырқаттанулары баланың денсаулығына, баланың қалыптасуына да кері әсер ететіні сөзсіз. Одан кейін жаңағы жүктіліктің 24-ші аптасынан бастап бала сырттағы дауысты ести бастайды. Сол кезеңнен бастап анасы өзінің ішіндегі сәбиімен өте көп сөйлесу керек, өте көп сырласу керек деп ойлаймын. Өйткені осылай көп сөйлескен сайын баланың өзіне деген, өмірге деген сенімділігі қалыптасады деп айтуға болады. Яғни осыған сүйенген кезде жүктілік кезеңіндегі бала тәрбиесі өте маңызды болып табылады. Бала тәрбиесіндегі ата-ананың міндетін айтсаңыз. Жалпы енді бала тәрбиесінде ата-ана ол әрқашан басты рөлде. Сондықтан да ата-ананың орнын ешкім баса алмайды. Ата-ана өзінің орнын ешкімге тастап қаша алмайды. Сондықтан да ең басты рөл, ең басты міндет ол ата-ананың міндеті болып табылады. Бұл жерде ең бірінші ата-ананың ескеру керек мәселе ол балаға дұрыс үлгі болу тұрғысынан. Яғни балаға дұрыс үлгі болып, яғни баланы тек қана сөзбен тәрбиелемей, баланы көзбен тәрбиелеу өте маңызды. Яғни балаға тек қана ақыл айта бермей, қалай істелу керек болатын болса, не істелу керек болатын болса, соны балаға өзі істеп көрсетуі, яғни айтқан сөзі мен істеген ісінің бір-біріне сәйкес келуі өте маңызды деп ойлаймын. Бала тәрбиесіндегі ұстаздың балабақшадағы тәрбиешінің рөлі қаншалықты маңызды болды? Әрине, бірінші орында жаңағы ата-ана деп жатсақ, одан кейінгі маңызды тәрбиешілер, олар жаңағы балабақшадағы тәрбиешілер немесе мектептегі ұстаздар болып табылады. Сондықтан да бұл жерде жаңағы тәрбиешілер мен ұстаздар қауымы да барынша бұл жауапкершілікті сезіну керек, оған ерекше көңіл бөлу керек деп ойлаймын. Бұл жерде жаңағы тәрбиешінің немесе ұстаздың үйрететін нәрселерінен гөрі, яғни тәрбиелік тұрғыдан қарастырған кезде ұстаз бен тәрбиешінің мінезі өте маңызды деп ойлаймын. Яғни оның адамгершілігі өте маңызды деп ойлаймын, оның көңіл күйі өте маңызды деп ойлаймын. Яғни балаға олардың ең жақсы бере алатын нәрсесі осы мінезі арқылы болады деп ойлаймын. Толық емес отбасында тәрбиеленген балаларға қалай толыққанды тәрбие беруге болады? Иә, біздің статистикалық мәліметтерге де сүйенетін болсақ, біздің қоғамымызда толық емес отбасылар айтарлықтай көп. Яғни баланы жалғыз тәрбиелеп отырған, жалғыз өсіріп отырған жалғызбасты аналарымыз біздің қоғамда өте жиі кездеседі. Оларға жалпы айтар кеңесім, ең бірінші осы әке фигурасын оларға толықтыратын бір адам табу керек деп ойлаймын. Яғни бұл ол әйел кісінің өзінің ағасы болуы мүмкін, інісі болуы мүмкін, баланың атасы болуы мүмкін, әйтеуір бір ер кісі өте маңызды.
Өйткен әйел адам қанша мықты болса да, қанша бәрін керемет қатырамын деп ойласа да, ол ер адамның беру керек тәрбиесін бере алмайды, ер адамның беру керек энергиясын бере алмайды. Материалдық тұрғыдан қамтамасыз ете алуы мүмкін, өсіріп бағуы мүмкін, бүкіл жағдайын жасауы мүмкін. Бірақ та тәрбиелік тұрғыдан қарастырған кезде әйел адам жалғыз өзі балаға толыққанды тәрбие бере алады деп ойламаймын. Сондықтан да міндетті түрде ер адамның фигурасын толықтыратын адам іздеу керек. Баланың қателік жасауына рұқсат ету керек пе? Енді жалпы адам баласы дүниеге келе салған кезде еш нәрсені білмей дүниеге келеді. Бәрін уақыт өте келе, тәжірибе жинақтай келе үйренетіні сөзсіз. Яғни жануарларға қарайтын болсақ, олар дүниеге келеді, келе салып тыраңдап тұрады да, жаңағы анасын еміп ары қарай жүгіріп ойнап кете салады. Ал адам баласының тұрып жүруінің өзі бір жыл, екі жыл уақыт талап ететіні сөзсіз. Сондықтан да осы адам баласының жаратылысын ескерген кезде баланың қателесуі ол өте қалыпты жағдай. Қателесуі керек, қателеседі. Яғни бала өмірді қателесу арқылы үйренеді. Сондықтан да біз баланың қателесуіне мүмкіндік бермей, әрбір жасаған қатесінде оның бетіне басып, оған әрқашан ұрсып, қысым жасайтын болсақ, онда біз баламыздың даму процесіне кедергі келтірген боламыз. Яғни баланың дамымай, болашақ үлкен өмірге дайындалмай, өз орнын таппай қалуына біз ата-ана ретінде себепкер болған боламыз. Елдос мырза, байыпты салиқалы әңгімеңізге рахмет дейміз. Алдағы уақытта тек қана қызметіңізге табыс тілейміз. Қазақстанымызда бақытты отбасы шаңырағында тәрбиеленген бақытты ұрпағымыз көп болсын. Қымбат телекөрермендер, осымен таңғы сұхбат айдары аяқталды. Әр шаңырақта Жамбыл телеарнасы қосулы болсын, Рауан бағдарламасын қарай жүріңіздер.